Алло. Жақсы апа, қай жақтан хабарласып тұрсыз? Мен Ақсу, Алматы облысы Ақсу ауданынан хабарластым. Бәрекелді, сізге рахмет хабарласқаныңыз үшін. Қазір мамандардың жауабына бірге қанық болайық. Айта қойыңыздар. Енді ол кісі айтып тұр ғой, мен жанымда намазды да оқимын, дұғаларды да оқимын, төсегімді де тазалаймын, бірақ жанымда бір кісі жүгіріп жүреді дейді, иә? Жүрген сияқты. Жүрген сияқты. Бақылаушы тұрған. Бақылаушы тұрған сияқты болады дейді. Енді ол да Субханаллах тағаланың ол кісіге білдіріп тұрған нышаны шығар. Нышан деген не? Білдіріп, сездіріп тұрған. Бір нәрсесі дұрыс болмай жүрген шығар. Бір нәрсесі дұрыс болмай жүрген шығар. Или өзінің жаңағы өзінен бір нәрсені қай жерін дұрыс болмады менің, қай жерімді қате жібердім деп өзіне өзі есеп беру керек ол кісі. Есеп беру керек. Қай жері дұрыс емес. Соны тапқан уақытта және Алланы сүю керек. Алладан кешірім сұрау керек. Иә? Истиғфар айту керек, иә? Аллаһтан кешірім сұрау керек. Алла тағала, мен осындай күйге түсіп жүрмін. Не істесем болады деп Аллаһтан кешірім сұраса, Алла тағала аян ет түсіп беруі мүмкін ол кісіге. Аян ет түсіп беруі мүмкін. Бірақ десе де, бұл жайында бір мынадай, енді шынын айтайын, енді мен бір нәрсені аспаннан алып айтатын адам емеспін, арасында қорқушымын, өте қатты қорқушымын Рабымнан. Жақында құрбыммен тілдесіп отырған кезде ол маған мынадай нәрсені айтты, осыны сіздерден сұрасам деп едім, орай келіп отырғаннан кейін. Және бізде сұрақ өте көп, сіздер де жаза беріңіздер, WhatsApp желісіндегідей сұраққа міндетті түрде жауап береміз. Олар жаңа үйге түскен болатын, ол үйді тазалады үнемі, өйткені ол үйде бірдеңе сарт сұрт жүрген сияқты, жүгіріп өткен сыбдыр бір бітпейтін, соны көреді. Сосын бұлар деген жол жүріп кетеді де үйде кәдімгідей балиғат жасына толып қалған бала жалғыз өзі қалып қояды. Сөйтеді де жаңағы түсі емес кәдімгідей бұрышта кел ойнайық деп бір қыз баланы, шашы жалбыраған кішкентай ғана қыз баланы көреді. Шынымен көреді, жаңа бала айтпай қорқып жүреді басында, бірақ ол бала шын айтқан кезде Алланы танып намазда жүрген, таза жүрген бала. Осындай бір жағдайлар бар. Тылсым күштің бар екені ақиқат. Олар қаншалықты біздің өмірімізге зиян? Енді әрине біз бәріміз білеміз, егер сен дұрыс жүрген болсаң, Аллаға тәуекел еткен болсаң, Алланың рұқсаты болмаса ешқандай ағзубилля, яғни жын шайтан біздің өмірімізге өзінің билігін жүргізе алмайтыны ақиқат, иә? Дей тұрған менде осындай жағдайда исламнан хабар жоқ ата ана баласы үшін не істеу керек? Ол үшін ата анасы жаңағы ол үйге Бақара сүресін қойып қою керек. Ол үйді сатып алды. Ол үйді сатып алған уақытта онда қандай адамдар тұрды, соны зерттеу жүргізу керек. Сосын кейін жаңағы Алланы шынайы Аллах тағаладан сұрайса, Аллах тағала ол адамға жаңағы аян береді.